Саламатсыздар ма? Сіздерге бүгін мейрамхана және мейманхана бизнесіндегі бухгалтерлік есеп және аудит пәнінен 6-шы тақырып ұсынылып отыр. Бұл тақырып мейрамхана бизнесіндегі бухгалтерлік есепті ұйымдастырудың негізгі қағидалары мен міндеттері деп аталады. Дәріс жоспары төмендегідей. Тамақтандыру кәсіпорындағы қызмет көрсету үрдістері, екінші сұрағымыз есеп құжаттары, олардың жіктелуі, реквизиттер, рәсімдеу тәртібі. Енді қызмет көрсету саласына келетін болсақ, қызмет көрсету саласында қоғамдық тамақтандыру орындары елеулі орынға ие болып отыр. Оның дамуы адамдардың ел әл-ақуатын одан әрі көтеруге бағытталған экономикалық және әлеуметтік шаралар жүйесіндегі маңызды буын болып табылады. Қоғамдық тамақтандыру орындарының негізгі міндеті ол өз өнімін, яғни дайындап отырған тамақтарын келесі кезекке сатып алушыларға немесе ұйымдарға өткізу болып табылады. Қоғамдық тамақтандыру кәсіпорындарын қызметін өзіндік ерекшелері бар. Ол сол саладағы бухгалтерлік есепті ұйымдастыруға қандай да болмасын әсерін тигізеді. Қоғамдық тамақтандыру кәсіпорындары қызметін ерекшеліктері мынада. Біріншіден жабдықтау, өндіру, сату және тұтыну процестері бір-бірімен тығыз байланыста болып келеді. Қазіргі уақытта қоғамдық тамақтандыру кәсіпорындарында тамақтандыру ұйымдастыруға тікелей қатысты функциялармен қатар бос уақытты ұйымдастырумен байланысты функциялары да жүзеге асырылып отырады. Қоғамдық тамақтандыру кәсіпорындары көрсететін қызметтері төмендегідей. Тамақтану қызметі. Кулинариялық өнімдер мен кондитерлік өнімдерді дайындау, тұтыну және қызмет көрсетуді ұйымдастыру қызметі, кулинарлық өнімді сату қызметі, басқа да қызметтер, ақпараттық консультативтік қызмет, бос уақытты ұйымдастыру қызметтері. Бұл қоғамдық кәсіпорындардың жаңағы қызмет көрсету кейбір қызмет көрсетулері болып табылады. Қоғамдық тамақтандыру объектілеріне мыналар жатады. Мейрамхана, кафе, бар және асхана. Бұлардың енді ерекшеліктері неде? Мейрамхана дайындалу күрделі тамақтар ассортименттерін, сондай ақ алкогольдік өнім ұсынатын тұтынушыларға міндетті түрде ол қызметті даяшы ұсынып отырады. Және қоғамдық тамақтандыру мен демалу объектісі болып табылады. Сонымен қатар мейрамхана орындарында тапсырыстық және фирмалық әртүрлі тағамдар дайындалып отырады. Кафеге келетін болсақ, кафе дайындалуы күрделі емес тамақтар ассортиментін, сондай ақ міндетті түрде даяшы қызметімен бірге алкогольді өнім ұсынатын қоғамдық тамақтану және демалу объектісі болып табылады. Содан кейін мына бар дейміз. Бар дегеніміз тұтынушыларға десерттер, кондитерлік өнімдер, жеңіл тамақтар, сондай ақ алкогольді өнім ұсынатын қоғамдық тамақтану және демалу объектісі болып табылады. Және соңғысы асхана дейміз. Ол тұтынушыларға өзіне өзі қызмет көрсететін қоғамдық тамақтану объектісі болып табылады. Мейрамхана дайындалу күрделі тамақтарды кен ассортименттерде ұсынады. Және сонымен қатар мейрамханада қызмет көрсетудің жоғары деңгейі келушілердің демалысын ұйымдастырумен бірге үйлеседі. Мейрамханалар ресми кештер, отбасылық салтанаттар, банкеттер, тақырыптық кештер өткізуге қызмет көрсетеді және қызметін ұйымдастырып отырады.
Мейрамханалар мен барлар люкс жоғары және бірінші класстар болып бөлінеді. Сонымен қатар жұмыс істеу уақытына байланысты қоғамдық тамақтандыру кәсіпорындары тұрақты әрекет ететін және маусымдық болып бөлінеді. Жұмыс істеу орнына байланысты қоғамдық тамақтандыру кәсіпорындары стационарлық және жылжымалы болуы мүмкін. Стационарлық ол бір жерде орналасқан қоғамдық тамақтандыру орындары болып табылса, жылжымалыға вагон мейрамханалар, авто асханалар, авто дәмханаларды апаруға болады. Қызмет көрсететін контингентіне байланысты қоғамдық тамақтандыру кәсіпорындары жалпыға қол жетімді кәсіпорындарға, яғни бұл келген адамдардың барлығына қызмет көрсетеді. Және өндірістік кәсіпорындар, мекемелер, оқу орындары жанындағы қоғамдық тамақтану кәсіпорындарына бөлінеді. Бұл жұмысшы асханасы, оқушылар асханасы, балалар асханасы, тағы да сол сияқты басқалары болып табылады. Қазіргі кезде бухгалтерлік есепке келетін болсақ, осындай жағы тамақтандыру орындарында бухгалтерлік есептің жұмысы, жағы жұмысының ең негізгі жағы бағыты болып, ол осы кәсіпорындардың жұмысын жан жақты бақылап, оны басқару үшін бағыт бағдар беріп отыратын сала болып, бағыт бағдар беріп отыратын сала болып табылады. Қоғамдық тамақтандыру орындарында бухгалтерлік есеп жоспарлық тапсырмаларды орындауды қадағалау, меншіктік сақталуын қамтамасыз етуге, материалдық, еңбек және қаржылық ресурстарды мақсатты және тиімді пайдалануын бақылау жүргізіп отырады. Енді осы бухгалтерлік есепті жүргізу барысында бухгалтерлік есептің ең негізгі ерекшелігі оның құжаттығында. Құжат бухгалтерлік есептің негізі болып табылады. Құжаттаманы жетілдіру, құжаттардың типтік унификацияларған түрлерін кең енгізуге бағытталған болуы тиіс. Және оларды рәсімдеу тәртібі қатаң сақталуы қажет. Бухгалтерлік бекіткен нұсқалардың негізінде бөлімдер синтетикалық және аналитикалық есепті қамтамасыз етеді. Сонымен қатар қызмет көрсететін кәсіпорындардың шаруашылық операцияларына міндетті түрде бақылау жүргізу болып табылады. Енді қазіргі кезде есеп үлгісінің кең таралған екі түрі бар. Ол заттай, яғни құндық. Бұл кезде тауар жылжуы әр түрі бойынша заттай және құндық түрде тіркеледі. Және материалды жауапты тұлғалар тауарлардың әр түрі бойынша сақталуына есеп беріп отырады. Келесі екінші түрі бұл құндық түрі. Мұнда тауарлардың қалдығы және жылжуы есепке алынады. Және материалдарды жауапты тұлға тауарлардың әр түрі бөлмей сақталуына есеп беріп отырады. Сонымен қатар тағы да айта кететін жағдай, бухгалтерлік есеп қоғамдық тамақтандыру орындарында 4 деңгейде нормативтік құқықпен реттеліп отырады. Бірінші деңгейі бұл бухгалтерлік есептің есеп туралы және қаржылық қорытынды есеп беру туралы заң. Екінші деңгейдегі нормативтік құқықтық реттеу құжаты болып, ол халықаралық қаржылық есептілік стандарты мен ұлттық халықаралық қаржылық есептілік стандарты болып табылады. Үшінші деңгейі осы стандарттарды пайдалану бойынша нұсқаулар, жоғары жағы министрліктер немесе жоғары кәсіп орындардың
нұсқаулары, инструктивтік материалдары, типтік шоттың типтік үлгісі, тағда басқа құжаттары болып табылады. Және төртінші деңгей бұл осы тамақтандыру орындарында жасалынған ішкі құжат, ол есеп саясаты. Осы төртінші деңгейдегі құжат болып табылады. Яғни осы төрт деңгейдегі реттелуі арқылы бухгалтерлік есеп қоғамдық кәсіпорындарда ұйымдастырылып отырады. Назарларыңызға рахмет. Сау, саламат болыңыздар.